Karapayım kazak balası tenderde kalay nolmen bastaydı. Kalay bastau kerek, biz ol üşin ne kerek? Kişigirim ruhtu, janjakty bola bilsek. Köptegen adamdar bir jeden akşa tavı jatkan körsem, sol jede men taba almasam, mende bir nese dürs emes. Dürs aytam ba? Birinci kerek nese bu ECPKL. 15-ке жуық Қазақстанда мемлекеттен бөліп жеке грант беретін орталықтар бар. 10 мың заказ күніне шығып жатыр. Нөлмен кіру деген бірінші тауып алам, одан кейін жасайын деген сөз емес. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, қалайсыздар? Бүгін қарапайым қазақ баласы тендерді қалай нөлмен бастайды? Қалай бастау керек, біз ол үшін не керек? Нені білуіміз керек? Осы видеоны соңына дейін көріңіз және каналға жазылып алыңыз. Міндетті түрде бұл видеоны таратыңыз. Әр қазақ өзім жалғызым, яғни мемлекеттің бюджетін біз игеру керекпіз. Әркім өз үлесін алу керек. Америкада биржа болса, бізде тендер. Мен оны айта берем. Енді қараңыз, кез келген адам тендер бастау үшін нені білу керек? Бірінші, кішігірім рухты, жан-жақты бола білсек. Ол дегеніміз әр нәрсені аз-аздан өзімізден бастасақ та жеткілікті. Көп адамдар көп білет, бірақ жасай алмай жатады. Біз мүмкіндікті көрсек болды, жасап кететін, яғни шешім шығарып кететін бір кішігірім бір қабілетті меңгерсек болды. Бұл жерде менің мынандай сітатам бар. Көптеген адамдар бір жерден ақша тауып жатқан көрсем, сол жерде мен таба алмасам, менде бір нәрсе дұрыс емес. Дұрыс айтам ба? Комментарияға осы ойды жазып кетсеңіз. Расымен де мен осы жобаның арқасында, осы принциптің арқасында қазір 7, міне, 6 емесін, 7 жобада инвестор болдым. Бұл барлығы нөлден басталған қадам. Сол үшін сіз бірінші мынадан бастаңыз. Тендерге дейін алғашқы шешім шығарудың өзі үлкен өнер, яғни жеңіс. Екінші, кез келген тендер мамандарына бірінші керек нәрсе бұл ECPKL. Қарапайым электронды қол қою кілті болса, сіз тендерге деген алғашқы қадамыңызды бастап кеттіңіз. Сол ECPKL-ке енді IP немесе TO қараңыз. IP мен TO-ның кішігірім айырмашылығын түсіндіріп кетейін. IP дегеніміз мен өзімнің үйімді кәсіпкер деп тіркесем, мен болды индивидуальный предприниматель, яғни жеке кәсіпкеріміз. TO дегеніміз біздің тілмен корпорация немесе заңды тұлға деп алайық. Бұл бөлек бейіні бар жауапкершілігі шектеулі серіктестік. Яғни мен өзім жалғыз немесе қасыма 3 досымды алып 4-ке 25%-дан долямды тоуда жазалам. ИП-да ондай емес. Упрощенный, яғни жеңілдетілген түрі болса, екеуінде де бірдей мүмкіндігі бар. 30 адамға дейін асыңызға қызметкер ұстап жұмыс жасай аласыз. Басында енді ИП-мен баста деп біз айтамыз. Оның қарапайым түрлерін қандай мүмкіндіктері бар екенін түсіндіріп берейік. Мысалы, әйел адамдар декретке қазір 1,5 миллионға дейін шыға алады ИП-ның өзімен. Және ИП-ыңызға аз-маз оборот жасасаңыз, екінші деңгейлік банктер ең төменгі ставкамен сіздерге кредит ұсынады. Сіз жеке тұлға ретінде алатын болсаңыз, бұл жерден ары кетсе 2 миллион аласыз. Ал сіз 8 миллионды 8%-ға дейінгі төменгі ставкамен аласыз, яғни кәсіпкерлерді қолдау мүмкіндігіне. Одан бөлек мына мемлекеттің гранттары бар. 15-ке жуық Қазақстанда мемлекеттен бөліп жеке грант беретін орталықтар бар. Яғни сіз бизнес планыңызды дұрыс көрсетсеңіз, сіз осы ИП-ыңызбен мүмкіндік аша аласыз. ИП деген ол бір бет құжат. Осы бір бет құжатқа сіз енді шот ашасыз. Шот қарапайым кез келген банктен текущий шот деп ашсаңыз болды, жеткілікті, сіз дайынсыз. Оған керегі енді бізге 20 мың теңгедей ақша өзіміздің шотқа салып қойып, арғатай тендердегі қадамдарға рет-ретімен кіретін. Мен сізге арнайы осы видеоның астында бір сілтеме қойып қоям. Осы документ ештеңке ашпай, осы тендердегі қадамдарды рет-ретімен көре аласыз. Және программаңызды орнатып, ноутбугыңызге тендердің ішіндегі бүкіл мүмкіндіктерді өзіңіз ашып, қадағалап, қандай тендерлер сізге тиімді рет-ретімен көре аласыз. Одан кейінгі қадам шешім шығарғаннан кейін сіз мынаған толығымен кіру. Яғни ноутбукке фокусыңызды, назарыңызды салып жұмыс жасау. Бұл жерде бірінші видеода айтқандай 10 мың заказ күніне шығып жатыр. Бұл жерде барлық нәрсені сіз алуыңыз мүмкін емес. Осы кезден сіз воронка сүзгіңізді. Арнайы біздің таблицалар бар, воронка немесе сүзгі жасау. Осы сүзгі арқылы өзіңіздің қарапайым түрде анықтап алсаңыз, яғни қандай тендерлермен айналсаңыз. Бұның барлығы жаңағы видеода түсінікті болады. Қараңыз, ендігі қадам сіздер ИП-ыңызбен кірдіңіз, тек қана осы дайын видеоларға нарықтан поставщиктер,
Яғни соны сататын, немесе сол саламен айналысатын мамандармен келісуді ұйымдастырсаңыз. Келісу дегеніңіз қаншадан санайсыз? Мысалы, 1,5 миллионға жұмыс көріңіз. Өзіңіздің ағаңыздың, көкеңіздің, сіңліңіздің, қандай да бір бауырыңыздың таныстарын шығара беріңіз. Алло, қаншадан жасайсыз? Мына жерде 1,5 миллион беріп тұр, сіз айтасыз. 1,200,000-ге жасайсыз ба? Ол 1,200,000-ге сол жұмыс жасап беремін десе, үстіндегі 300 мың теңгесі сіздікі. Тендер дегеніміз санап, есептей алатын болсақ, біз бұны міндетті түрде өсіре алатын жер. Кез келген саланы біз санап есептесек, міндетті түрде өсіреміз. Санап есептей алмаған жобалардың ешқайсын өсіре алмаймыз. Сол үшін қиындатпасаңыз. Өзім осы нәрселердің барлығын нөлмен кіріп көргем. Қараңыз, нөлмен кіру деген бірінші тауып алам, одан кейін жасайын деген сөз емес. Тендердегі қарапайым қорқыныштары бар, бұл отқаннан кейінгі процестер ар жағына кетіп қалмай, қадам-қадаммен жасап отырсаңыз. Мысалы қараңыз, 20 мың мен 20 тендер деп айтамыз. 20 мың мен 20 тендерден жапқаннан кейін сіз міндетті түрде маман боласыз. Көптеген адамдар өзінің сенімін әр тендерді жапқан сайын өзіне мүмкіндік қып аша алады. Яғни өз мәселеңізді өзіңіз шешіп, өзіңіз орындап алғанда сізге сенім келеді. Тендердегі сенімнен кейін үлкен күш алып, алға қарата үлкен мүмкіндіктерге де кіре аласыз. Яғни сіз 20 тендерді санап есептеп жүйелеп алсаңыз, барлық нәрсе басқаша көріне бастайды. Көрмес түйені көрмес дейді. Сол үшін мүмкіндік деген шашылып жатыр, тек қана жинақтап, сол жерде фокусыңызға қартай, өзіңізге назар ұстасаңыз болды. Айына миллион бер жағында қалып қалады. Жылына 50 миллион таза табысқа міндетті түрде шығатын боласыз. Сол үшін тендердегі қадамдар осы. Бәр жоғы бір бет құжат, қарапайым дүниелерді салыстырмалы түрде өзіңізге бағыттап, сіз жасай аласыз. Мен білемін, сіздің қолыңыздан келеді, сіз жасайсыз міндетті түрде. Осы видеомен жаңағы таныстарыңызға, достарыңызға да бөлісіңіз. Кез келген адам тендердегі үлесін алсын. Тағы бір мысал айтайын, мен осы жолы ғана ауылға барып келдім. Біздің ауылда екі мектеп, акимат бар. Сол мектепті қамтамасыз ететін қарапайым бір тендершік жоқ ауылда. Сол кезде ауылдағы жастарға айтамын, мен номер бір тендершікпін деп жүрмін, ал сендер қарапайым мектептің өзін қамтамасыз ете алмай жатырсың. Бәріндегінің басында документ түсінбеймін, хабардар емеспін деп. Жоқ, мектепке апарса өздері ақ істеп берейін деп тұр. Район центр, ауыл орталықтар тендерді ой, яғни бір көзден беруге де дайын. Ол жақта жасайтын адамдар жоқ. Сіз ақырында бастап бүкіл Қазақстанға да шыға бере аласыз. Бұл тендер деген өзіңіздің район орталығыңыздан немесе қалаңыздан бастап, одан кейін 14 облыс, 17 қалаға шыға алатын мүмкіндік. Қазір 17 облыс, 3 облысқа бюджет миллиардта бөлінеді. Соған міндетті түрде кіріңіз. Ол жерде сіздің үлесіңіз дайын. Менікі емес дегенді қойыңыз. Өзім де ойлағам, тендер менікі емес. Тендер мүмкіндіктердің бизнестің басы тоғысқан жер болғаннан кейін кез келген қарапайымға ол өзінікі. Яғни тендер сіздікі немесе сенікі. Міндетті түрде каналға жазылыңыз. Сізбен бірге әр кезде боламыз. Бізге келсеңіз, Мынбатыр орталығы бар, сізді қолдап тұрған біздің ортамыз бар. Осы орталықта өспе мүмкін емес. Тек қана тендер емес, 12 жоба кіруде. Қытай менде жұмыс жасайсыз, Есенгі менде жұмыс жасайсыз, аукциондар менде жұмыс жасайсыз, Каспи менде, маркетплейстер менде емін еркін жұмыс жасай аласыз. Мынбатыр менің жалғызым. Әр Мынбатыр міндетті түрде осы электронды форматты оңай меңгеріп, әр қазағым бай болатындай жағдай жасауда. Ондай болса сәттілік, амандықта кездескенше. Сіздің қолыңыздан келет міндетті түрде жасаңыз. Немесе жасай алатын адам тауып бірге жасаңыз. Аман болыңыз.